Қыздар, сіздерге 3D аватарканы қалай жасауды көрсететін боламын. Ол үшін Pixartқа кіреміз. Қазір загрузка болып жатыр. Плюсті бастап Pixartқа кіреміз. Мына жерден фон таңдап аламыз. Ақ фонды алдық. Енді осыған добавить фото. Instagram осының арнайы логотипін скачать етіп аламыз. Енді сақтаймыз. Сосын тағы да добавить фото. Бір қыздың, мысалы, мен қызды алайын. Енді осыны осылай жасаймыз да, сосын вырезать етіп аламыз. Адамның басын ұстасаңыздар, адам не алады? Вырезать етіледі. Міне. Енді сохранить. Міне. Енді осыны жайлап 3D аватаркаға қоямыз. Енді өшіргішті аламыз да, аяғында өшіріп шығамыз. Мысалы. Енді мына қолын, шашын қалай істейміз? Мына несін менің ішінде болған жақсы, бұлай істеп алсақ. Қазір. Енді мына жерін майлап, өлтірмей, осылай сызып шығамыз. И мына жерін өшіргішпен өшірсеңіздер де болады. Қоя тұршы бала. Осылай жасасаңыздар да болады, немесе оның қалды. Мына жақтан кішкене өшіргішпен ақшылы өшіреміз. Кішкене. Өшіргішті басып тұрсаңыздар размер шығады. Кішкене кетіру керек болса былай. Қараларын бәрін кетіріп шығасыздар. Енді мына басы мына жерін кішкене ақ болып қалды. Соны кетіремін. Біздің аватаркамыз дайын. Енді сохранить етеміз да. Дальше сохранить. Міне, енді сақталды, сохранить. Ал енді қыздар, екінші түрін үйретіп боламын 3D аватарканы. Қазір мынау сақталған. Сохранить етіп, енді басынан бастаймыз. Мысалы, назад өтелтетсек, қайтадан өтелтетет, қайтадан ақ фон таңдаймыз. Міне ақ фон. Енді осы жерде, мысалы, стикерге барамыз. Стикерден поиске PNG, Instagram деп жазсаң, или PNG круг деп жазсаңыздар да болады. PNG Instagram деп жазып көрейік. Так, бұлай шықпай жатыр, онда круг деп жазайық. Круг. Неше түрлі кругтар шықты. Осы жерден Инстаграмның светіне сәйкес кругтар таңдап аламыз. Ең оңай әдіс осы қыздар. Қанша түрін жасадым мен, ең оңайы осы Pixartпен жасаған оңай. Әрі уақытыңызды үнемдейді. Мына жерден кругтарды іздеп жатырмын. Бізге сәйкес келетін круг бар ма екен? Қазір көретін боламыз. Инстаграмның кругтары болып Чөті таппай жатырмын. Вот мынаны алайық. Мынаны былай үлкейтеміз. Сөйтеміз да. Сақтаймыз. Енді осыған добавить фото. Өзіңіздің суретіңізді қойыңызға болады. Немесе мынандай қыздың суретін қоюға болады. Мысалы, мына қызды кішкене үлкейтіп аламын да. Вырез жасаймын. Ол үшін жаңағы адамның фонын таңдасаңыздар, тек адамды ғана вырез етіп береді сіздерге. Міне адамды ғана вырез етіп берді. Сохранить. Міне сохранить. Енді мына адамды былай үлкейтеміз да, басын кішкене шығарып қоямыз. Осылай жасаған соң өшіргішті аламыз да, мына жерде артық ненің бәрін өшіріп тастаймыз былай. Мына жерде де кішкене суреттер қалып кетіпті. Оны да білдірмей өшіріп тастауға болады. Енді кішкене жетпей қалған жерлерін шашын мен жаңа көбісін алып қойдым. Былай шашын істеп қойсаңыздар болады. И қолында мына жерін осылай. Міне біздің 3D аватарка дайын. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Бұны тағы да сохранить